Саламатсыңдарма балалар. Бүгін компьютерлік графика сабағы бойынша өткен тақырыбымызды одан арға жалғастыратын боламыз. Атап айтқанда, Corel Trace бағдарламасымен жұмыс жасау. Сонымен ең алдымен мен рабочий столдан мынандай бір панданың суретін дайындап қойдым сіздерге. Осы суретті Corel-да ола тастаймыз. Осы растрлық суретті біз қазір ең алдымен векторлық суретке айналдырамыз. Себебі растрлық сурет сіздер білесіздер, оны ешқандай бояуға болмайды. Айталық мен бояп көрейін. Ешқандай өзгеріс байқалмайды. Көріп отырсыз. Сол үшін біз ең алдымен оны Corel Trace, яғни үстінен бір рет басамыз, суретті. Трассировать растровое изображение деген мәзірге кіріп, трассировка абрисом, подробный логотип дегенді басамыз. Міне бізде қазір растрлық суретіміз векторлық суретке айналды. Аздап детальдар қосуымызға болады. Міне нақтыланды. Енді окей батырмасын басамыз. Енді былай шетке алып көруімізге болады. Қарасаңыздар. Мынау бізде оң жақта векторлық сурет, сол жақта растрлық сурет. Енді векторлық суретті біз кез келген түске бояуымызға болады екен. Енді мынау растрлық суретті біз өшіріп тастаймыз. Сол үшін оң жақ шыққаның оң жақ батырмасын басып, удалит демесін басамыз. Енді мынаны қазір біз бояуымызға болады екен. Мысалы, кез келген түске бояп көрейік. Айталық көк түске. Енді мысалы, осы суреттен мен бір логотип жасап, сол үшін мен шеңберді аламын. Таза шеңбер сызу үшін пернетақтадан Ctrl батырмасын басып тұрмыз керек. Міне бізде таза шеңбер сызылды. Оны айталық сары түске бояп көрейік. Сары түс. Енді мына тұста бізде байқасаңыздар, екеуі бір топта, яғни бір группада тұр. Ол группаны ашу үшін жоғары жақта отменить группировку батырмасын басамыз. Енді бізде астыңғы әріптерді жеке түстерге бояуға болады екен. Айталық мына түсті мен қызылға бояп көремін. Мына түсті сәбіз түс, мына түсті айталық күлгін түске бояймын. Және мына жерде жақындатып байқасаңыздар, міне аузы бізде көк түске боялып кеткен екен. Осыны біз алып тастауымыз керек. Қазір удалить батырмасын басамыз. Міне біздің енді пандамыз дұрыс көрінді. Енді екеуін бірге бөлектеп алып, қайттан группа жасаймыз. Ол үшін группировать батырмасын басамыз. Болмаса, пернетақтадан Ctrl G-ді басуымыз керек. Міне балалар, бұл қайттан бір топқа, яғни бір группаға топталды. Енді мына шеңбердің ішіне осы пандамызды орнатып көрейік. Былай келеміз. Міне байқағаныңыздардай, пандамыз бізде артында қалды. Оны жоғары қарай шығару үшін Ctrl немесе Shift Page Up батырмасын басамыз. Және шеңбердің сыртына шығып кеткендіктен біз оны кішкене шифтті басып тұрып аздап күшейтіп аламыз. Енді мынау пандамызды дәл шеңбердің ортасына орналастыру үшін екеуін бірге бөлектейміз. Пернетақтадан C ағылшынша және E батырмаларын басамыз. Бізде пандамыз дәл ортаға орналастырылды. Енді мен бір байқағаным, мынау сары түс қатты сарғыш болып кеткен сияқты. Осыны кішкене ағартып көрейік. Мына жақтан біз сарының ашық түсін аламыз. Ашық сары түс аламыз. Міне енді әдемі болып шыққан сияқты. Міне балалар, сіздер де осындай әдіспен растрлық суреттерді векторлық суреттерге айналдырып, бояп, одан басқа да бір логотиптер болмаса керекті суреттер жасауға болады. Үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Дағандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.